Армысыздар, құрметті студенттер. Менің аты жөнім Дүйсенбаев Ермек Шөнішбекұлы. Көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысымын. Сіздермен қолданбалы бағдарламалар пакеттері пәні бойынша жаңа дәрісті бастаймыз. Дәрістің жаңа сабақтың оқу сыйымдылығы сабақ 6 кредиттен тұрады. 30 сағат дәріс, 30 сағат практикалық жұмыс және курстық жұмыс. Семестр соңында тесттік жұмыстар тапсырамыз және 15 сағат студенттердің оқытушымен өзгенің жұмысына арналған. Бағалау түрі әр апта сайын әртүрлі сабақтарға тапсыруларыңызға байланысты белгілі балдар, яғни бағалар қойылып отырады. 7-ші аптада межелік бақылау кезінде қанша максималды балл жинадыңыз, сол балл бойынша межелік бақылау аласыз. Яғни бірінші межелік бақылау, екінші межелік бақылау. Және 15-ші аптада курстық жұмыс тапсырылады. Жинаған балдарыңызды, бағаларыңызды универ жүйесінен көріп, қадағалап отыруларыңызға болады. Енді бүгінгі бірінші тақырыппен танысайық. Автокадта жұмысқа кірісу, пайдаланушы интерфейсінің жалпы ақпараты, жүйені үйлестіру, объектілердің дәлдігі. Дәріс жоспары. Автокадта жұмысқа кірісу. Екінші сұрақ. Пайдаланушы интерфейсінің жалпы ақпараты. Үшінші сұрақ. Жүйені үйлестіру. Және төртінші сұрақ. Объектілердің дәлдігі. AutoCAD келесі жолдармен іске қосылады. Тапсырмалар тақтасында пуск, одан кейін программы, одан кейін Autodesk, одан кейін AutoCAD батырмаларын басу арқылы іске қосылады. Windows жұмыс үстелінде AutoCAD белгішін 2 рет басыңыз. Бағдарлама басталғаннан кейін AutoCAD терезесі ашылады. Келесі слайдта, яғни 1-1 суретте AutoCAD терезесінің суретін көре аламыз. AutoCAD-тың ерекшеліктерінің бірі, AutoCAD 2009 жылдан бастап мүлдем жаңа таспа интерфейсі болып табылады. Бұл суретте, яғни 1-1 суретте таспа интерфейсі бар, AutoCAD терезесінің пайда болуын көріп отырмыз. Бағдарлама алғаш рет іске қосылғанда жұмыс кеңістігі әдепкі бойынша сурет салу және аннотация кеңістігі болып табылады. Онда мәзір функционалды аксессуарлармен топтастырылған құралдар тақталары бар, тақырыптық қойындылармен лента түрінде ұсынылады. Бұл кеңістік 2D сызбаларымен жобалық құжаттамамен жұмыс істеуге бағытталған. Жұмыс кеңістігі астында таспалы қойындылар мен құралдар тақталарының жиынтығы мен ұйымдастырылуы түсініледі. Модельдік кеңістіктің стилі мен түрі
командалық жолының орналасқан жері мен түрі, күй жолағын орнату және тағы басқалары. Сондай-ақ AutoCAD 2013-тегі жұмысқа ыңғайлы болу үшін, жеке мәселелерді шешу үшін құралдар жиынтығы бар жұмыс кеңістіктері, суреттер және аннотациялар, 3D негізгі, 3D модельдеу, классикалық AutoCAD. Бұл жұмыс кеңістігі әдепкі бойынша 2008 жылға дейін сақталды, таспаның пайда болуына дейін. Күй жолағының оң жағындағы жұмыс кеңістігі түймешігін немесе төте жол жолағындағы түймешікті пайдаланып жұмыс кеңістіктері арасында ауысуға болады. AutoCAD-тағы координаттар жүйесіндегі сабақ. AutoCAD-тағы әлемдік координаттар жүйесі және осы тақырыптағы басқа сұрақтар бойынша дұрыс тақырыпты табамыз. Бұл материал AutoCAD жүйесінде координат жүйесі іргелі болып табылады. Сондықтан, ол бағдарламалардың кез келген нұсқасына сәйкес келеді. Курс AutoCAD 2013 негізінде жасалады. Көптеген CAD жүйелеріндегі конструкциялардың логикасын түсіну үшін негіз біздің жағдайда AutoCAD координаттар жүйесімен байланысты командалармен және қасиеттермен жұмыс істеуі мүмкіндігі. Бұл біз үшін әлемдік координаттар жүйесі зерттеуінен басталады. AutoCAD жүйесінде координат жүйесі әлемдік координат жүйесіне сәйкес келеді. Әлемдік координат жүйесі қарапайым тікбұрышты координаттар жүйесі, оның шығу нүктесі. X және Y осьтерінің қиылысындағы 00 координаттары бар жаңа файл жасағанда осьтердің шиесі модельдік кеңістіктің төменгі сол жақ бұрышында орналасқан. Әрбір салынған нысанның сипаттамалық нүктелері бар. Оған берілген координаталар, әлемдік координаталар жүйесі, координаталарының шығу тегіне қатысты модельдік кеңістіктегі объектінің орналасуына жауап береді. Примитив нүктелерін анықтау. Бірінші, сегмент, бастау және аяқтау нүктелері. Екінші, сызық алаңы, полилиния және көпбұрыштар шыңдары. Цирклер, доғалар, спиральдар, ортақ нүкте. Объекттік байланысу. Бұл объектідегі нүктені дәл анықтай отырып, оның координаттарын міндетті түрде білмей, сонымен қатар қосалқы сызықтарды жасаудың ең жылдам жолы. Мысал, нысанның қысылуына полилайн сегментінің ортасынан объектілердің нақты немесе көрінетін қиылысуынан шеңбердің ортасынан сегментті құруға мүмкіндік береді. Объекттік байланысу AutoCAD енгізілетін нүкте координаттарын күтетін кез келген уақытта орнатылуы мүмкін. Бұдан басқа, бір немесе бірнеше объектілерді қосу режимдерін ағымдағы күйге келтіруге болады. Нысанның кескіні режимдері қалқымалы Object Snap құралдары тақтасында немесе Shift пернесі басылған сурет аймағының кез келген жерін тінтуірдің оң жақ түймешігімен нұқу арқылы шақырылатын контекстік
мәзірден таңдалады. Нысанның кескін режимінде нүкте маркермен белгіленеді. Оның пішіні қолданыстағы режимге байланысты оның аты нүктеге жақын жерде пайда болады. Енді біз AutoCAD жүйесін орнату туралы бейнебаянды көріп танысайық.
Видео дәрісіміз аяқталды. AutoCAD-ты қалай орнату керегін түсіндіріп өттік. Енді студенттердің өздігіне жұмысына арналған бақылау тапсырмалары. Бірінші сұрақ: анықтамалық жүйені шақыру. Екінші сұрақ: суреттер ашу. Үшінші сұрақ: суреттер жасау. Төртінші тапсырма: суреттің шекарасын анықтау. Бесінші тапсырма: тор параметрлерін анықтау. Және алтыншы тапсырма: байлау қадамын анықтау. Бұл слайдта сіздерге қажетті әдебиеттер тізімі берілген. Бұл әдебиеттерді пайдалана отырып, AutoCAD жүйесімен толығымен танысуларыңызға мүмкіндік болады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау, саламат болыңыздар.